Еңбек еткендікі, тер төккендікі. Павлодар облысы Бесқарағай ауылында шағын қолөнер орталығы бар. Онда оқушылар ағаштан түрлі бұйымдар жасауды үйренеді. Ұстаздары Қанат Асанов. Шебердің мақсаты жас ұрпаққа кәсіп үйретіп, еңбекке баулу. Ең бастысы ұлттық асыл мұраны сақтап қалуға дәнекер болу. Қазір мектеп оқушылары демалыста, ал ұстазға тыным жоқ. Жаңа оқу жылында өткізілетін сабақтарға арналған ағаш қалыптарды жасап жатыр. Қазіргі программада мынау технология мысалы, соның ішінде қазақтың ұлттық бұйымдары кіргізіліп отыр. Оның ішінде сәнді қолданбалы ою өрнектерін кіргізіп отыр. Осының барлығын пайдаланып балаларды үйретіп жатыр. Сатуға арналмағандықтан шебер бір бұйымды қайталап жасамайды. Оны оқушылар тек үлгі ретінде пайдаланады. Ал шәкірттер жасаған ыдыс-аяқ, аспаптар тұрмыста қолданылып жүр. Қанат Асанов әр бұйымның ұлттық ерекшелігімен қатар салт-дәстүрге қатысты мән-мағынасын ерекше қадірлейді. Мәселен, мынау қымыз құятын кәдімгі әшекейлі ожау. Мынау әлақаны дейді, түйе табаны оюы деп атаған. Енді мынау шығыршық, бұл енді атасы үйге кіріп келген кезде келіні тұрып жаңағы шарасын алып, қымызын алып, сапырып жатқанда, мынау тартылып жатқанда, келінім жұмыс істеп жатыр екен ғой деп, міне сол кезде тәртіп солай болған екен. Ел ішінде ағаш шеберлері баршылық, енді соларға бағыт-бағдар беріп отыратын қолөнер орталығы ашылса дейді шебер. Сонда ғана бұл кәсіптің қаймағын бұзбай сақтап қалуға болады. Мәселен, шынайы шеберлер шапқан ағаштың діні ғана емес, бұтағына дейін кәдеге жаратылады екен. Болат Аманбаев, Асхат Аманбеков, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Павлодар.